саламатсыздар ма? Саламатсыздар Қорда сабақта кім жоқ? қазір бізде мына бәрі бар. Қуанғанұлы Дәурен жоқ. Жақсы. Жақсы, онда үй тапсырмасын біз балалар блиц қайталаумен бастаймыз. Мұнда кез келген ящықтарды таңдаңыздар. Мен таңдайыншы. Жақсы, қолдарыңызды көтеріңіздер. Мен таңдайыншы. Жақсы, Нұржан? 6-шы. Линзалардың негізгі кемшіліктері қандай? 4 кемшілігі бар, ол сфералық аберрация, хроматтық аберрация, астигматизм, дисторсия. Жақсы. Балалар, енді экранға назар аударамыз. Балалар, сіздер қалай төменде суретте берілгенде ортақ Балалар, төмендегі суретте берілген ортақ қандай сөз деп ойлайсыздар? Жарық. Деформация. Спектр. Поляризация. Дифракция. Интерференция. Дұрыс, балалар. Яғни бүгінгі сабағымыздың балалар тақырыбы ол жарықтың интерференциясы, жарықтың дифракциясы, жарықтың поляризациясы. Енді сабағымыздың мақсаты ол жарықтың интерференциясы мен поляризациясы мен дифракция құбылыстарын біз бүгін сабақта түсініп аламыз. Дифракция тоқталып кетсек, дифракция ол толқындардың түз сызықты таралудан ауытқуы немесе бөгеттерден орағытып өтуі. Дифракция деген ол латын тіліне аударғанда сынған деген мағынаны білдіреді. Енді осы Google Classroom-ға кіріп сол жерге мен тапсырмаларды салдым. Сол тапсырмалар орындап болған соң маған қайтадан жібересіздер. Қанша арқылы сұрақтарыңыз болса, біз сол жерде талқылаймыз. Жақсы ма? Жақсы. Сізге де рахмет. Сабақ өте қызықты өтті. Достар, көріп отырғандарыңыздай міне мен онлайн сабақтан шықтым. Енді қазір классрумға кіретін боламын. Ол жерде бізде оқытушымыздың жіберген тапсырмалары, үй тапсырмалары бар. Классрумның осы бағдарламаның ең басты тиімділігі, яғни сен кез келген гаджет арқылы үй тапсырмасын жіберіп оқытушымен байланысқа шыға аласың. Ол бізге өте тиімді деп айтқым келеді. Қазір мен классрум бағдарламасына кіремін, сіздерге оны қалай өтетінін түсіндіремін. Бізде ең басты терезе болады. Яғни ол жерде пәндер. Көріп отырғандарыңыздай міне. Біз өзімізге қажетті кабинетке кіреміз, яғни физика кабинеті. Міне, студенттердің өздерінің ой-пікірлері немесе барысында шығарған тапсырмалары. Біз енді заданияға кіретін боламыз. Ол жерде бізге берілген тапсырмалар болады, белгілі бір мерзіммен берілген. Яғни міне, бізге берілген тапсырма 45-ші дәріс. Яғни ол дәрісі мен орындадым, апайға жіберді, оқытушыға жібердім. Енді қазір мен сіздерге оны қалай орындағанымды көрсеткім келеді. Байланыстан ажырамаңыздар. Міне, бұл бізде 45-ші дәріс. Менің орындаған диктантым және де есептер. Яғни біз оны фотоға түсіру арқылы тұнық әрі таза жібере аламыз. Келесі, бізде барған соңына дейін берілген тест. Яғни мен оны үй жұмысына қосып жібердім. Барлығын жинақтап, бір файл арқылы жіберу апайға да және де өзіңе де ыңғайлы болады. Келесі соңғы тапсырма бізде эссе берілген болатын. Көз өмірдің айнасы. Яғни бұл да үй тапсырмасына жатады. Мен осының барлығын бір файлға жинақтап, апайға, яғни оқытушыға жіберемін. Көріп отырғаныңыздай мен дәрісті жібердім. Маған жауап келді. Яғни оқытушыдан тікелей 100-ден 90 алдым. Бұл өте жақсы көрсеткіш деп ойлаймын.
Міне, бізде осылай. Достар, міне, мен тапсырмамды жібердім. Сіздерге барлығы түсінікті деп ойлаймын. Мен келесі сабағыма дайындалайын. Қош сау болыңыздар.